армысыздар, құрметті жаңалықсер қауым. Қазақ Ньюс арнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен мен Аралым Қайратқызы. Бірінші маусым Қазығұрт ауданында халықаралық балалар күнін ерекше жылдағыдан бөлек өзгеше атап өтті. Жанды жастар қоғамдық бірлестігінің еріктілері және акция студенттері осы мерекені қызықты өткізуіне барынша атсалысты. Бірге тамашалайық. Біз бақытты баламыз. Осындай атаумен Қазығұрт ауданының бүлдіршіндері бірінші маусым балаларды қорғау күнінде мерекелік іс-шараға қатысып, өз құрдастарын төл мерекесімен құттықтады. Жалынды жастар қоғамдық бірлестігінің еріктілері де бұл мерекеден таста қалмай, жас балаларға ойындар ұйымдастырып, сыйлықтар берді. Сонымен достар, сіздер мына бірінші маусым балалар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Қол соғып отырайық. Жалпы біздерді күндеп тұрған шығарсыз, біз кәдімгі сіздер секілді Қазығұрттың тұрғындарымыз. Жалпы осы Аксис оқу орталығының және Жалында жастар қоғамдық бірлестігінің Қазақстан Республикасының президенті, яғни елбасы кім? Нұрсұлтан Назарбаев. Бірінші маусым балалар күні жылда тойланады. Биылғы жылы ерекше тойланып жатыр деп ойлаймын. Барлық балашағаның көзінде ойнаған күлкісімен бәріміз қуанып жатырмыз. Спорт бөлімі келді, сол жарыс ұйымдастырып жатыр. Ерікті жастар іс-шара соңында жас балаларға табиғатты қорғау және патриоттық сезімді ояту үшін әртүрлі деңгейдегі ойындар, тренингтер өткізіп, мереке орталық алаңды тазалаумен аяқталды. Өмір сақ болсын, аңсаған мерекем.